Қайырлы кеш көзқарақты көрермен, облыстың басты арнасында тікелей эфирде ақпараттық сағат бағдарламасы тізгінде әдеттегідеймен Амангелді Атабайұлы. Бүгінгі біздің эфиріміздің тақырыбы жалпыға бірдей декларация деп аталады. Алдымен студия спикерлерімен таныстырып өтейін. Рысқали Бауыржан Қайратұлы, Ақтөбе қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының өндіріп алу бөлім басшысы, және Касаева Бейбіт Нұрекешқызы, Ақтөбе қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының бас мамана. Қайырлы кеш, қош келдіңіздер. Қайырлы кеш. Бүгінгі сұхбатымызға дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Ендеше, қымбатты телекөрермендер, бүгінгі біздің эфирімізге қатысты өзіңіздің ой пікірлеріңіз, не болмаса студия спикерлеріне қояр сауалдарыңыз болса, міндетті түрде 22-11-55 телефон номеріне қоңырау шалыңыздар. Қала коды 71-32. Біз тікелей эфирдеміз. Баршаңыздың қоңырауларыңызды күтеміз және міндетті түрде қабылдайтын боламыз. Көрермендерімізден сауал келіп түскенше, алдымен мына сіздер қызмет ететін қала бойынша кірістер басқармасының 2022 жылғы, не болмаса оның алдынан бастап жалпы декларацияға өзгеріс қай жылдан басталды? 2023 жылға жоспар қандай? Осы сауалға тоқталғым келіп отыр. 2022 жылғы 29 желтоқсанда Қазақстан Республика азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы заң өз күшін алды. Соған байланысты қазіргі таңда жеке тұлғалар біздің басқармаға өте көптеген сауалдар, жаңағы сұрақтар қойып жатыр. Және де сол бойынша енді біз өзіміздің кеңестерімізді айтып кетейік деп едік бүгін. Жақсы. Және де жалпыға бірдей декларациялау тақырыбында 2021 жылдан бастап, яғни 1 қаңтарынан бастап, Салық кодексінің 71 бабының 630 бабына сәйкес, тармағының 71 тармағының 630 бабына сәйкес өзгерістер енгізілген болатын. Ол жерде мемлекеттік қызметкерлерден бастап, олардың жұбайлары және де мемлекеттік мекеме басшылары декларация табыстаған болатын. Енді қазір кезең-кезеңмен табыстау қарастырылған, қазіргі таңда екінші кезең қызметкерлері табыстайды. Оны қазір жайырақ нақтылап айтып өтетін боламыз. Ендіше декларация тақырыбына қарай тоқталғым келіп отыр. Бейбіт ханым, өз салаңыз, декларация қалай табысталады? Декларацияны екі жолмен, екі тәсілмен табыстауға болады. Қағаз түрінде табыстауға болады. Және де электронды версиясын табыстауға болады. Осы екеуі бар, иә? Иә, екі тәсілмен табыстай алады. Бірінші кезеңнің екінші кезеңнен айырмашылығы қандай? Бірінші кезеңде, жаңа басында айтқанымдай, мемлекеттік қызметкерлер және олардың жолдастары және мемлекеттік мекеме басшылары табыстаған болатын. 250 жеке тұлғаның активтері мен міндеттемелері туралы декларацияны табыстаған болатын. Енді келесі кезекте қай жылы декларация табыстап енді жүйеге, сол жылдың келесі жылынан бастап 270 декларация табыстап отырамыз біздер, бірінші кезең қызметкерлері. Екінші кезең ағымдағы жылдың, яғни биылғы жылдың бірінші қаңтарынан бастап 15-ші 42-ке дейін табыстау мерзімі қарастырылған. Бұл жерде мемлекеттік мекеме қызметкерлері, яғни басшыдан кейінгі қызметкерлер, оның ішінде мысалы мемлекеттік мекемеге мектепті алатын болсақ, не болмаса балабақшаны алатын болсақ, ол жерде барлық басшыдан кейінгі қызметкерлер өздеріне және жолдастарына, және де сол мемлекеттен жалақы алатын қызметкерлердің, яғни кіші қызметкерлер еден жуушыға дейін осы аталған декларацияны табыстайтын болады биылдан бастап. Ал декларацияны табыстаудың өзіндік бір мерзімдері бар ма негізі? Әрине, Салық кодексінің 632 бабына сай, жаңағы айтқандай, қағаз түрінде ағымдағы жылдың 15 шілдесіне дейін қағаз түрінде табыстай алады, және де электронды версиясын ағымдағы жылдың 15 қыркүйегіне дейін табыстай алады. Электронды версиясын жаңағы қолдарыңыздағы ұялы телефон арқылы Е-салық азамат приложениесі бар, яғни қосымшасы, сол қосымшаны қондыру арқылы, жүктеу арқылы табыстай алады. Ал және де ЭЦП кілтін өзінің егерде мерзімі өтпеген болса, яғни ЭЦП кілттің мерзімі бір жылдық білеміз, сол ЭЦП кілт арқылы кабинет налогоплательщика дейміз, яғни жеке тұлғаның өзінің салық кабинеті бар. Сол салық кезет сайтында салық кабинеті арқылы электронды версиясын табыстай алады. Ол да 15 қыркүйекке дейін. Жақсы. Қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз. 22-11-55 телефон номері арнайы сіздер үшін қызмет етеді. Бүгінгі біздің эфиріміздің тақырыбы жалпыға бірдей декларация деп аталады.
және банкроттық заңда дәл қазір біздің эфирімізде айтылмақ. Өз сауалдарыңыз болса, егер сіз банкротта кеткен азаматтардың қатарынан болсаңыз, арғарай шығар жолды, тығырықтан құтылар амалды іздестірген болсаңыз, дәл қазір өз мамандарынан кеңес алуларыңызға болады. Хабарласыңыздар, қоңырауларыңызды күтеміз. Бауыржан Қайратұлы, сізге сауал қойғым келіп отыр. Жалпы қазіргі кезде банкроттыққа байланысты жаңадан заң қабылданып, жаңадан бір өзгерістер енген болатын. Аталмыш өзгерісті өңір тұрғындары енді қалай қабылдап жатқаны, қалай түсініп жатқаны белгісіз, дегенмен көпшілігі түсіне бермейтіні айдан анықта. Осыны жалпыға ортақ жалпақ тілмен жеткізіп беріңізші. Жаңа айтып өткендей, 22-ші жылдың 29-шы желтоқсанында жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң қабылданған болатын. Яғни заң ресми жарияланғаннан кейін 60 күн ішінде өз күшіне енеді. Яғни қазіргі уақытта қарызы бар адамдар наурыздан бастап 23 жылдың өзін банкротқа арыз бере алады. Яғни өз қарыздарын кетіруге болады. Наурыз айынан бастап, 2023 жылы. 60 күн ішінде өз күшіне енеді жаңағы заң 29 желтоқсаннан бастап. Қазіргі кезде оның үш тәсілі болады. Ол жаңағыдай сотқа дейінгі банкроттық дейді, соттан тыс банкроттық. Сот банкроттығы және төлем қабілеттігін қалпына келтіру рәсімдері. Барлық үш рәсімді де борышкер өзі ғана бастайды. Яғни жаңағыдай несие беруші немесе өзге кредитор борышкерге қатысты бұл рәсімдерді атқара алмайды. Бұл үш тәсіл, үш түрлі бағыт бойынша және өтінімдердің бағыттары бойынша қаралама сонда, әлде белгілі бір өтінім түскеннен кейін осы үш тәсілден өтуі керек па? Бір өтінімнің өзі? Жоқ, ол үш тәсіл өз үш бағыт бойынша қаралады. Үш бағыт бойынша қаралады. Жаңағыдай банкроттан тыс, соттан тыс банкроттығын жаңағы мемлекеттік кірістер басқармасы қарайды, ал жаңағыдай қалған рәсімдерді уже сот арқылы қараластырылатын болады. Ал осы соттан тыс банкроттық қашан қолданылады негізі? Соттан тыс банкроттық дегеніміз енді тек банктер, микроқаржы ұйымдар және коллекторлық агенттігі алдындағы қарыздар бойынша қолданылуы мүмкін. Яғни жеке тұлғада 5,5 миллионнан аспайтын қарызы болса, ол банкроттыққа жаңағыдай арыз тапсыра алады. Бірақ өзінің жаңағыдай нелері бар, қолданыс шарттары бар. Өзінің міндеттемелері, шарттары бар. Жаңағыдай айтып өткенде ол 5,5 миллионнан астам қарыз болмау керек. Екінші шарт ол 12 ай ішінде жаңағы қарыз өтелмеу керек. Және де мемлекеттік тіркеуге жататын мүлігі жоқ болу керек. Және соңғы шарты ол жаңағы банктен және микроқаржы ұйымнан борышты реттеу туралы құжаты болуы тиіс. Банкротқа кеткен азаматтар деп біз кімдерді айтамыз? Қандай адамдар банкротқа кеткен азаматтар болып танылады? Жаңағыдай айтып өткендей, қарызы бар адамдар қазіргі кезде банктер алдында қарызы бар адамдар, олар өзін қарызын жаңағыдай соттан тыс қарызын кешірген кезде банкрот болып атанады. Яғни бұл жерде жеке кәсіп ашуы сол арқылы банкротқа кетуі деген сынды белгілі бір бағыт жоқ, иә? Жоқ, ол жаңағыдай жеке тұлғалар қарыз болса да, ол банкротқа кеткен азамат болып есептеледі, демек? Жоқ, жеке тұлғалардың қарызын егер жаңағыдай банкрот соттан тыс қарызын алып тастаса, онда ғана банкрот болып есептеледі. Жақсы, түсінікті. Бейбіт ханым, келесі сауалды сізге қойғым келіп отыр. Мына қазіргі кезде мысалы меншігіміздегі үй немесе көліктер болатын болса, иә, оларға белгілі бір декларация қаралады ма, және жалға алынған жерлердегі декларациялардың тармағы қандай болмақ? Сұрағыңыз өте орынды. Осы мемлекеттік қызметкерлердің де және мемлекеттік мекеме қызметкерлері бүгінгі таңда декларация табыстап бастады ғой. Осылардың арасында жиі қойылатын сұрақтың бірі осы. Бұл жерде декларацияда
осыған дейінді және де болашақта табыстайтын декларацияларында жалға берілген жер жазылған емес. Себебі өзі айтып тұрғандай, атау айтып тұрғандай, ол жер жалға алынды. Яғни өзінің меншігіне қай уақытта тіркейді, сол жылдың ғана декларациясында ол көрсететін болады. Яғни жыл біткеннен кейінге табысталатын болғандықтан декларация қазіргі таңда 22 жылдың 31 желтоқсаны бойынша, жағдай бойынша табысталады декларация. Жаңа атап айтқандай, мүлкі мен көлігін меншігіндегі, егер де мемлекеттік қызметкер болса, осыған дейін 250 нысандағы декларацияны табыстап, қазіргі таңда 22 жылы жағдайға 270-ші, яғни жеке тұлғаның табысы мен мүлкі туралы декларацияны табыстайтын қызметкер болса, ол өзінің меншігіне 22-ші жылы мүлік, болмаса жылжитын жылжымайтын мүлікті тіркеген болса меншігіне, болмаса меншігінен шығарылған жағдайда ғана осы 270-ші нысандағы декларацияда көрсете алады. Ал егер де биыл, яғни екінші жалпыға бірдей декларациялаудың екінші кезеңіне жаңадан енетін қызметкерлер, ол мемлекеттік мекеме қызметкерлер және квазигосударственный сектор қызметкерлері биылдан бастап жаңадан енетін болғандықтан, ол жерде бұл декларацияның ішінде меншігіне тіркелетін мүлік, көлік ондай ақпарат сұралмайды. Бұл декларацияның ішінде шетел мемлекетінде, яғни елімізден тыс елде тіркелген меншігіне мүлік пен көлік сұралады. Егер бар болған жағдайда жазады, ал егер жоқ болса, ол жазбайды декларацияда. Ал жыл сайын бізде негізі қандай декларациялар табысталып отырады? Әр жыл сайын? Бірінші жүйеге, яғни жалпыға бірдей декларациялау жүйесіне енген кезде, ең бірінші жүйеге 250 нысандағы декларациямен енеміз. Ол жеке тұлғаның активтері мен міндеттемелері туралы декларация деп аталады. Содан кейінгі жылы, яғни келесі жылдан бастап 270-ші декларация, ол жеке тұлғаның табысы мен мүлкін растайтын декларация деп аталады. Яғни әрмен қарай жыл сайын 270-ші нысандағы декларацияны табыстап отыратын боламыз. Кез келген жағдайда декларацияны табыстау міндетті. Ал жұмыстан босатылған жағдайда ше? Декларация міндетті болып есептеле ма? Бұл жерде былай айтайық. Егер де мемлекеттік мекеме қызметкері болсын, болмаса мемлекеттік жаңағы айтқандай квази мемлекеттік сектор басшылары, қызметкерлері биылдан бастап енген қызметкерлерді декларация табыстап, қазіргі таңда жұмыста отырып, содан кейін келесі жылы жұмыстан босатылған жағдайда олар бәрібір табыстауға міндетті. Себебі еліміз жаңағы айтқандай басында 2021 жылдан бастап жаппай декларациялауға көштік. Кезең-кезеңмен, бірінші кезеңде 21-де көштік, екінші кезеңде міне 22-де, содан соң 23-ші жылды міне қазір жаңағы айтылған азаматтар табыстайды, содан кейін үшінші кезеңде 24-ші жылы, яғни келесі жылы барлық жеке дара кәсіпкерлер табыстайды осы аталған декларацияны. Содан кейін 2025 жылы төртінші кезекте кәмелет жасына толған балаларымыздан бастап үйдегі ақжаулықты аналарымыз бен ақсақалды аталарымызға дейін табыстайды осы декларацияны. Осылай 2025 жылы жаппай еліміздегі барлық азаматтар мен азаматшаларымыз декларациялауға жататын болады. Бұлардың барлығын енді сіздерге арнайы бармай-ақ үйде отырып электронды форматта да декларацияны табыстай беруге болады, иә? Әрине, жаңа басында айтып өткендей, электронды версиясын қолымыздағы ұялы телефон арқылы есалық азамат қосымшасын жүктеу арқылы үйде отырып, осы аталған декларацияларды мерзімінен өткізіп алмай табыстап отыруға болады. Бауыржан Қайратұлы, мынаны айтыңызшы, қазіргі кездегі мына банкроттық заңға байланысты төлем қабілеттілігін қалпына келтіру рәсімі қашан қолданылады? Төлеу ол үшінші рәсім болып саналады. Ол төлеу қабілетін қалпына келтіру. Ол жаңағы жеке тұлғада тұрақты табысы болған жағдайда, оған қарызды төлеу үшін 5 жылға дейін сот тәртібімен бөлек төлеу жоспары беріледі. Ол сауықтыру жоспары қаржы басқармасымен бірлесіп әзірленеді және сотпен бекітіледі. Бұл процедураның қандай жаңағы артықшылығы, ол кейін осы процедураны өткеннен кейін жаңағы жеке тұлға банкрот болып есептелмейді. Және де банкротқа көзделген салдар оған әсер етпейді. Жаңа заң аясында қабылданған осынау банкроттық заңда өзін банкротпын деп жариялаған адам үшін оң әсері мен кері салдары бар ма? Соны анықтап алайықшы. Енді жаңағыдай оны әсері деп айтып отырса, ол енді егерде жеке тұлға өзін жаңағы несие болсын, микроқаржы ұйымдар болсын, өзін
қарыздарын төлей алмай жүрсе, енді мемлекет оған жаңағыдай сол қарызды алып тастауға көмегін береді. Бірақ оның өзінің кері салдары бар. Ол біріншіден енді жаңағыдай 5 жылға несиелер мен кредит ала алмайды жеке тұлға. Жаңағыдай 7 жылдың ішінде қайта банкротқа бара алмайды. Және де оны 3 жыл ішінде жаңағыдай қаржылық мониторинг жүргіземіз. 3 жыл ішінде бақылауда ұстап отырасыздар. Бақылауда ұстап отырамыз. Жаңағыдай ешқандай үй алыпватса, жаңағыдай көлік алыпватса, оның бәрі бақылап тексеріліп тұрады. Тексерілгенде сіздердің іс-әрекеттеріңіз қандай болмақ сонда? Тексересіздер, ол адам үй алған болуы мүмкін, үй көлік алған болуы мүмкін. Енді жаңағыдай банкрот атанғаннан кейін, енді ол банкротқа жаңағыдай қарызды төлей алмаймын деп банкротқа кетеді, ол былай айтқанда ақшам жоқ төлейтін деген сияқты. Сондықтан 3 жылдың ішінде біз оны қараймыз жаңағыдай үй алып жатса, одан ақша қайдан пайда болды. Жаңа ғана мысалы банкроттыққа кеткен адам ол қалай үй алады деген сияқты, соның бәрі тексеріледі. Тексерілу барысында белгілі бір заңсыздық анықталса, қандай әкімшілік не болмаса қылмыстық жауапкершілікке тартылмақ? Ол жағы қазір әлі қаралып жатыр. Оны сот арқылы шешілетін болады. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Бізге дәл қазір хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сауалын тыңдайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Сәлеметсіз ба? Сауалыңызды қоя беріңіз. Жаңа айтып қалды ғой, енді мына өзін банкрот па деп жариялаған адамдарға 5 жыл көлемінде несие берілмейді деп. Енді мен 1,5 жыл болып мына банкрот болғаныма, өзімнің жеке бизнесім бар еді. Енді қазір мына ауыл аманаты деген жобалар бар. Соларға қатысып, я болмаса 2,5 пайызбен несие алып, қайтадан қалпына келтіре аламын ба, сол туралы білейін деп едім. 1,5 жыл, яке сізге әлі 5 жыл толған жоқ, иә? Жақсы, көрерменіміздің сауалы түсінікті деп ойлаймын. Жеке кәсіп ашып, артынша банкротқа кеткен, қарыздарын төлей алмай жүрген азаматша болуы керек біздің көрерменіміз. Енді мына қазіргі кездегі жаңадан ашылып жатқан жобаларға қатысып, 2,5 пайыздық несие алуыма мүмкіндік бар ма деген сауал. Ол жеке кәсіпкер ретінде алынған қарыздары ол бұл заңға жатпайды. Бұл заңда тек жаңағыдай банкротқа жеке тұлға ретінде өзінің қарыздары бар, сол бойынша банкрот болып кеткендер қарастырылады. Яке, бұл тармақ бойынша қаралмайды, иә? Иә, жаңағыдай жеке кәсіпкер ретінде ол өзінің заңнамасы бар. Ода ондай салдар жоқ, жаңағыдай несие ала алмайды деген. Жеке кәсіпкер ретінде ол жаңағыдай банкрот атанса, ол дәл жұмыс істей бере алады, несиесін алып, жаңағыдай ондай салдар жоқ. Жақсы, қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі біздің эфиріміздің тақырыбы жалпыға бірдей декларация және банкроттық заң туралы айтып жатырмыз. Сіздің сауалдарыңыз болса, міндетті түрде 22 11 55 телефон номеріне қоңырау шалыңыздар. Қала коды 7132 естеріңізге сала кетейік. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Банкротты, өзін банкротпын деп жариялаған адам үшін белгілі бір кері әсерлері не болмаса оңтайлы жағдайлары болады дегенді Бауыржан мырза айтып қалды, Бейбіт ханым. Ендеше мына декларацияны табыстамаған адамдарға қандай да бір шара қолданыла ма негізі? Жауапкершілікке тартыла ма? Әрине, жауапкершілікке тартылады. Егер де жеке тұлға өзінің декларациясын уақытылы табыстамаса, және де ішіндегі мәліметі, яғни ақпараты нақты болмаса, онда әкімшілік құқық бұзушылық заңының 272-ші бабына сәйкес айыппұл қарастырылған. Ол жерде егер де бірінші мәрте ішіндегі мәліметі нақты болмай, және де уақытынан кешігіп табысталса, бірінші мәрте ескертпе беріледі. Және де бір жылдың ішінде қайталанып, жаңағы айтылғандай ішіндегі мәліметі нақты болмаса, онда айлық есептік көлемінде, 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылады, егер де ішінің мәліметі нақты болмаса. Содан кейін бір жылдың ішінде тағы да қайталанып, егер де мерзімінен кешігіп табысталған жағдайда декларация, онда 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл тағайындайды. Енді бізде өңір тұрғындары әрбір жыл сайын белгілі бір декларацияны табыстап отыруға міндетті ме? Әлде ол бір табысталған, бір апарылған сіздерге берілген декларацияның белгілі бір мерзімі бар ма? Мысалы, осынша жыл аралығында бұл әлі актуалды деп есептелетін?
Бұл жерде ені жаңа басында айтып өткендей, жалпыға бірде декларациялау 21-ден бастап күшіне енді. Кімде кім 250-ші нысандағы декларацияны табыстайды, әрмен қарай жыл сайын, өткен ағымдағы жылға декларация жыл сайын табыстап отырады. Оның барлығын неге сұрап жатырмын? Себебі қазір мысалы сіздерге декларацияны табыстап, бірақ келесі жылы зейнеткерлікке шығып кететін болсаша? Егер де өзінің кезеңімен 250-ші нысандағы жеке тұлған активтер мен міндеттемелер туралы декларацияны табыстаған жағдайда, сол жылға табыстаған жылы ол егер де мемлекеттік мекеме қызметкері болған болса, ол жүйеге енді делік. Содан кейін зейнеткерлікке шықса да, болмаса сол мемлекеттік мекемеден өздерікімен жұмыстан босатылса да, ол әрмен қарай жыл сайын табыстап отырады. Жаңа басында айтып өткенде 2025 жылы қалған санаттағы барлық азаматтар мен азаматшалар табыстайды дедім ғой. Яғни кәмелет жасына толған балалардан бастап еңкейген қарттарымызға дейін табыстайды осы аталған декларацияны. Кімде кім қай жылы жүйеге енді 250-ші нысандағы декларация табыстап, әрмен қарай жыл сайын 270-ші нысандағы декларация, яғни жеке тұлғаның табысы мен мүлкі туралы декларацияны жыл сайын табыстап отыратын болады. Енді манадан бері біз бағдарлама басынан бері декларация деп айтып жатырмыз, әр жыл сайын табыстап отыру керек деп. Дәл қазір бізді қарап отырған көрермендеріміздің де көкейінде мынадай сауал болуы мүмкін. Декларация дегеніміз не? Ол сонда нені анықтайды деп те ойлауы мүмкін. Өзіңіз анықтама беріп жіберсеңіз. Декларацияны біздерде осыған дейін мемлекеттік қызметте отырған қызметкерлердің барлығы біледі. Жыл сайынғы біздің өзіміздің табысымызды растап отыратын құжатымыз болып саналады. Бұл декларацияны көлеңкелі экономикамен күресу болады, басты бір мақсаты. Және де декларацияның ішінде барлық мемлекет тарапынан тапқан табысының барлығы жазылады. Сол үшін жылда табысымызды растап, декларация табыстап отыратын боламыз. Бұл енді мысалы мектепте, не болмаса балабақшада, кез келген мемлекеттік мекемелерде кіші қызметкер болып қызмет ететін еден жуушылар болады ғой. Осылардың барлығы да декларацияны табыстауға міндетті, иә, демек? Биылғы жылдан бастап, жаңа басында айтқанымдай, барлық мемлекеттік мекеме қызметкерлері, басшыдан кейінгілер, басшылар оған дейін енді жүйеге. Енді биылдан бастап барлық кіші қызметкерлерге дейін еден жуушы ма, ол күзетші ма, сол мемлекет тарапынан жалақы алатын қызметкерлер өздері және де жолдастары, жұбайлары міндетті түрде жүйеге еніп, биылдан бастап декларация табыстайды. Бауыржан Мырза, банкроттық заңға қатысты мына нәрсені айтыңызшы. Өзім банкротпын деп жариялаған адамның төленбеген несиелерін кім төлеп береді? Төленбеген несиелерін ол жаңағыдай мемлекет өз бюджетінен төлеп береді. Мемлекет төлейді. Иә. Жақсы. Және мына банкроттық рәсіммен өткен азаматтар үшін белгілі бір шектеулер қарастырылған ба? Мысалы, бір шектеуді өзіңіз айтып өттіңіз, 5 жыл көлемінде ешқандай банктен несие ала алмайды деп, иә? Одан бөлек басқа қандай шектеулер бар? Үш жаңағыдай айтып өткендей манағы өзінің салдары бар. Және де тағы да айтып өтерлік, ол жаңағыдай банкроттық процедура өтіп жатқан кезде ол шетелге шығуға тыйым салынады. Жаңағы банкроттық процедура уақыты 6 ай болуы мүмкін, және де тағы да 6 айға создырылуы мүмкін. Сол уақыттың ішінде ол шетелге шыға алмайды, және де өзінің мүлігі болса, егер өзінің атында, оны өзінің иелігінен шығара алмайды. Рахмет, бізге дәл қазір хабарласқан көрерменіміздің сауалын тыңдай, қоңырау қабылдайық. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз? Саламатсыз ба, балам. Мына ақпараттық сағатты қарап отыр едім ғой. Мысалы, мен балам ипотекаға үй алып еді. Екі студент қызы бар, қиынға соғады ғой кредит төлеуге. Соған бір көмек бола ма бұл не деп? Жақсы, түсінікті. Тағы да сауалыңыз бар ма? Соған жауап берсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Ипотекаға үй алған екі студент қызы бар. Қазіргі кезде сол ипотеканың төлем ақысын төлеу қиынға соғып жатыр дейді. Оған мемлекет тарапынан қандай да бір көмектері қарастырылған ба, Бауыржан Мырза? Жаңағыдай айтып өткендей өзінің шарттары болады. Егер қарыз жаңағыдай 5,5 миллионнан аспаған болса, және де
оны 12 ай бойы төлей алмай келе жатқан болса, ол жаңағы соттан тыс банкроттыққа арыз бере алады. Ал егер де қарыз 5,5 миллионнан асқан болса, онда ол сот арқылы қарастырылатын болады. Сот банкроттық кезінде, рәсімінде ол жаңағыдай мүлігі сауда-саттыққа сатылады. Демек, ипотекаға алып отырған пәтерінің өзі, ол адамның өзіне бұйырмайды, сонда сатылымға кете ме арқай? Сатылымға кетеді, иә. Демек, үйді босату керек болады, бірақ мемлекет тарапынан оны белгілі бір жолмен ақысын төлеп беруге болады, иә? Иә, иә. Жақсы, түсінікті. Мына қазіргі кезде банкрот деп айтып жатырмыз ғой, банкротты несиелендіру үшін барлық банк жауапты ма, әлде белгілі бір банктар ғана ма? Барлық банктер жауапты, жаңа айтып отқан барлық банктер, микроқаржы ұйымдар және коллекторлық агенттіктер. Біздің енді көрерменіміз хабарласып, өзіне қандай жауап алғанын білмейміз, сіздің жауабыңызға қанағаттана ма, қанағаттанбай ма. Егер сіздің өзіңізге жеке жолығып, сіздің кеңесіңізге мұқтаж болса, қай мекенжай бойынша хабарласа алады, қай жерде орналасқансыздар? Әрине, бізге жаңағыдай кеңес алатын болса, біздің басқармамызға келіп кеңес алып кетуге болады. Және де бұл заң туралы ақпараттар біздің сайттарда орналасқан, жарияланып тұр. Және де жаңағыдай 14-14 нөміріне хабарласса да болады. Тағы да қосымша айта кетейін, біз бұл заң туралы семинарлар өткізіп жатырмыз. Мысалға, ертеңгі күні 9 ақпанда сағат 10:00-де Маресева 68А адресі бойынша, мекенжай бойынша бізде мемлекеттік кірістер комитетімен қоса отырылып, семинар өткізіледі жаңа жеке тұлғаларға. Түсіндірме жұмыстары, жаңағыдай сұрақтары болса, келіп сұрап, жаңа семинарға қатысып, сұрап кетуіне болады. Семинардың негізгі тақырыбы қандай болмақ? Не есту үшін баралады көрерменді? Сол жеке тұлғалардың банкроттығы тақырып. Жақсы, Бейбіт ханым, енді қараңызшы, көрерменіміз хабарласып отыр, сауалын өзіңізде естідіңіз, ипотекаға үй алып, дәл қазір төлей алмай жатыр, қиынға соғып жатыр дейді. Енді мүлкі қайтадан тәркіге салынады деп айтып жатыр. Бұл кезде декларация табыстауға міндетті ме? Мысалы, менің ай сайынғы жалақым осындай, жыл сайынғы кірісім мынау деген секілді. Әлде бұл кезде егер бұл азамат мемлекеттік жаңағы мекеме қызметкері болмаса, мемлекеттік қызметкері болып осы уақытқа дейін декларация табыстаған болса, онда 270-ші нысандағы декларациясында ол көрсетуге жататын еді. Мүлікті меншігіне қалай тіркеді? Яғни ипотека алды ма, сол банктың бейімін жазу арқылы, және қандай сома алды, соның барлығын көрсету арқылы декларацияда ол жазу керек еді. Ал егер бұл азамат мемлекеттік мекемеге болмаса, мемлекеттік қызметкер болмаған жағдайда, ол декларацияда табыстамайды әзір. Өзінің кезегімен табыстайды. Жақсы, мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері болу керек, не болмаса, мемлекеттік қызметкер болу керек деп айтып жатырсыз. Ал мына квазимемлекеттік сектордың қызметкерлері болса, олардың декларация табыстауы қалай жүреді? Оларда квазимемлекеттік сектор қызметкерлері бұйылдан бастап, жаңағы мемлекеттік мекемелермен қатар, оларда қызметкерлерді бұйылдан бастап аталған декларацияны табыстайды. Бұл жерде олардың да басшысы 21-де табыстады, қалған басшыдан кейінгі қызметкерлерден бастап, кіші қызметкерге дейін, оларда бұйылғы жылы 15-42-ден кешіктірмей декларацияны табыстауға міндетті. Өздері және олардың жолдастары мен жұбайлары. 15-42. 15-42-ге дейін. Жақсы, түсінікті. Қымбатты телекөрермендер, біз эфирімізді аздаған үзілістен соң қайта жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.
Қымбатты телекөрермендер, эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің эфиріміздің тақырыбы жалпыға бірдей декларация және банкроттық заң аясында болып отыр. Өз сауалдарыңыз болса 22-11-55 телефон номеріне қоңырау шалыңыздар. Қала коды 7132 сіздердің қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Бейбіт ханым, енді дәл қазір мынадай бір сауал қойғым келіп отыр. Сіз манадан бері мына декларацияға қатысты айтқан кезде шетелдік мүлкі міндетті түрде тіркеуге алынуы керек деген сынды ақпаратты айтып жатырсыз. Ал біздің мемлекеттегі еліміздегі мүліктер үші, олар сонда декларация табыстауға міндетті емес пе ол бойынша? Егер де өзіміздің мемлекетте, яғни өзіміздің елімізде, өзіміздің қаламызда болмаса, аудандарымызда болмаса, басқа өңірлерде тіркеген, меншігімізге тіркеген мүлік болса, оның барлығын декларацияда жазбаймыз. Себебі оның барлығы қазір жан-жақты органдармен, яғни мемлекеттік мекемелермен барлық база интегрированы, яғни барлық база бізді қолымызда бар. Керек құжаттардың барлығы тексерістің кезінде көрініп тұрады ол ақпарат. Тек бұл декларацияда шетел мемлекетінде ғана меншігіне тіркеген мүлікпен көлікті ғана жазуға сұрастырылады бұл декларацияда. Және де бұдан бөлек аталған декларацияда қолма-қол ақша қарастырылған. Яғни банктердегі депозиттегі емес, егер де өзіңіздің үйде жинағыңыз болмаса, меншігіңіздегі пәтерді я көлікті сатқан жағдайда сол сомасын қолыңызда үйде ұстап отырған болсаңыз, осы декларацияны табыстаған кезде жеке тұлғаны активтер мен міндеттемелер туралы декларацияда айлық есептік көрсеткіштің, яғни 10 000 еселенген түріне дейін, яғни 10 000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, ол дегеніміз теңгеге шаққанда 30 миллион теңгенің көлемінде қолма-қол ақшаларыңызды көрсетуге мүмкіндік бар бұл декларацияда. Себебі, егер де сіз бұл жерде мысал ретінде айта кетейін, қазір декларацияны 2022 жылдың 31 желтоқсаны жағдайы бойынша табыстаймыз, қазір мемлекеттік мекеме қызметкерлері. Егер де сол 22 жылдың өткен жылдың аяқ жағында жылдың желтоқсан айы болсын, қараша айы болсын, меншігіңіздегі мүлікті я көлікті сатып, әрмен қарай сол қомақты ақшаңызды қолда ұстап отырсаңыз, осы аталған декларацияны биыл табыстайтын болсаңыз, міндетті түрде көрсетіңіздер декларацияда. Себебі келесі жылы болмаса қазіргі ағымдағы жылдың осы қаңтар айы болсын, болмаса әрмен қарайда басқа айларында меншігіңізге мүлік я көлік тіркейтін болсаңыз, 2023 жылдың декларациясын жыл біткеннен кейін келесі жыл табыстайсыздар сіздер. Сол кезде жеке тұлғаның табысы мен мүлкі туралы декларацияда меншігіңізге тіркеуге алған мүлік, яғни қай жылы алдыңыз, 23 жылы, қандай сомаға алынғандығы туралы ақпарат сұралады. Және де меншігіңізден шығарылған мүлік, яғни көлік болсын, болмаса жылжитын, я жылжымайтын мүлік меншігіңізден шығарылған болса, ол жағдайда да қандай сомаға сатылды, және де сатып алушының туралы ақпарат сұралады, яғни СН-і, аты жөні сатып алушының сұралатын болады декларацияда. Және де жаңа айтқандай, меншігіңізге тіркелген мүлікті, егер банктік кез келген банктен, мысалы ол отбасы банк болсын, болмаса басқа банктерден ипотекаға рәсімдеген болсаңыздар, онда сол банктің бейінін көрсету арқылы және банктен алған ипотекаға алған соманы жаза аласыздар. Ал егер өзіңіздің қолма-қол ақшаңыз қалған болсаңыз, болмаса меншігіңіздегі мүлікті я көлікті сатқан жағдайда ақшасына қомақты ақшаға алған болсаңыз, ол жерде сіздің өзіңіздің ЖСН-іңіз жазып, және қомақты ақшаңыз қолма-қол өзіңіздікі екен растап жазу керек болады. Рахмет жауабыңызға. Бізге дәл қазір хабарласқан көрерменіміздің сауалын тыңдайық. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз? Сәлеметсіз бе, байланыстасыз ба? Қымбатты көрермен, бізді естіп тұрсыз ба? Мен Евразийский банкіде просрочкада жүрдім ғой. Бір жылдан көп болды мен жүргенім. Төлей алмай жүрмін. Қазір мен пенсияға шықтым. Пенсиямнан алдында айлығымнан жартысын ұстап тұрды. Пенсиямның жартысын ұстап жатыр қазір. Менің Каспиде олар менің немде нормально төлейтін болып жасап берді немді. Төлейтін немді Каспи. 32 000 төлеп тұр ма оны. Енді мына 83 000 маған қиындау болып тұр Евразияда. Мен оларға мен айтып жатырмын, маған нормальный неде жасап беріңдер график десем, олар айтады, мен сізге проблема тудырамын. Мен сізге постоянно полный төлеуіңіз керек дейді. Мен оны төлеуге жағдайым жоқ. Өзім недемін, учетта тұрамын.
мен жүректен инфаркт өшіпті тұрам. Сол жағдайларын айтып атырмын мен, олар түсінбейді. Маған график составить етіп берсе, график составить етіп бермейді. Постоянно жұмазамды алады, звондай береді, звондай береді. Мен соңында мен телефонды алтыда қойдым олар, айтқан мен түсінбейді. Мен банкротство бермей қойсын маған, мен тек график составить етіп берсе, қалай болады екен. Өзім айлығыма пенсияма жайлы, өзім кемпірімді сахарный диабет ауру. Сол мен мазалап тұрған. Жақсы, рахмет, сауалыңыз түсінікті. Бауыржан мырза, қалай жауап берер едіңіз? Бұл жерде енді график түзуге көмектесе аласыздар ма сіздер? Әрине, жаңағыдай айтып өткендей манағы үшінші рәсім ол деген төлем қабілеттігін қалпына келтіру рәсімі. Бұл жағдайда өзінің тұрақты табысы болса, ол жаңағыдай сотқа арыз сот тәртібімен арыз беріп жаңағыдай жоспар алуына болады. 5 жылға дейін жоспар беріледі. Зейнетақы тұрақты табысқа жата ма? Зейнетақы тұрақты табысқа жатылады. Енді айына 83 мың теңге төлеу дәл қазір менің қалтама қиындыққа соғып тұр дейді. График түзу үшін көмектесе аласыздар ма? Біз негізі жаңағыдай кірістер басқармасы органдары тек жаңағы соттан тыс банкроттық өздері қарайды. Соттан тыс банкроттығын қарайды. Ал жаңағыдай төлем қабілетін қалпына келтіруге олар арыздар өздері жібереді. Егов порталы бағдар беріп жүрсеңіз, кімге хабарласу керек? Егов порталы бойынша арызды жіберуге болады. Жаңағы 3 наурыздан бастап заң өз күшіне енгеннен кейін қаржы басқарушымен бірге өзін төлеу жоспарын қарастырып, оны сотпен бекіту қажет болады. Өзіне жаңағыдай қалай ыңғайлы болып, соны сотпен бекіту керек. Сотпен ғана бекіту керек. Жалғыз амалы сол. Жалғыз амалы сол. Енді банкротпын деп жариялаған адамға мемлекет оның несиесін сөйлеп бергеннен кейін 5 жыл көлемінде ешқандай несие алуға мүмкіндік жоқ деп айттыңыз. Артынша 6 жыл келді деп есептейік, ситуациялық сұрақ болсын. 6 жылға қайтадан несие алып, оны тағы төлей алмай қалады да, тағы да 5 жылға ол банкрот болып кетеді. Дәл осылай бірнеше рет қайталана беретін болса, қайта-қайта банкротқа кете беретін болса, белгілі бір қарастырылған жауапкершілік бар ма негізі? Әлбетте бұл бір рет қана берілетін банкроттық заң ба? Жоқ, ондай ешқандай қарастырылмаған. Ол жаңа банкрот атанғаннан кейін айтып өткендей 5 жыл бойы тағы да банкрот атана алмайды, бірақ 5 жыл өткеннен кейін жаңағыдай тағы да қарыз алып, егер оны 12 ай ішінде төлей алмай келе жатса, тағы да банкроттыққа беруге болады. Тағы да демек мемлекет төлеп бере алады. Жақсы, осы бағдарламаға дайындалу барысында мен мынадай бір пунктті көріп қалдым, оқып берейінші. Шектеулерден бөлек қасақана және жалған банкроттық қылмыс үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған дейді. Жауапкершілік туралы сіз айттыңыз, дегенмен бұл жердегі банкроттық қылмыс дегеніміз не нәрсе? Банкроттық қылмыс дегеніміз жаңағыдай, егер төлей алатын адамдар болса, жеке тұлғалар атында мүлігі бар, жаңағы айтып отқандай қаржы мониторинг өткіземіз ғой, банкротқа бермей тұрып жаңағыдай өзінің мүлік терін сатып, содан кейін арыз беріп жатса, ол қылмыс болып саналады. Тек бір тармағы ма, әлде бұдан басқа банкроттық қылмыс түрлері бар ма? Жаңа айтып өткендей, жаңағы төлей алатын болса, банкротпын дегеннен кейін, мысалы, үй алатын болса, жер не болса, көлік алатын болса, осы банкроттық қылмысқа жатады ғой демек. Жақсы, оның өзіне де жеке бір қылмыстық жауапкершілік қарастырылған, қымбатты көрермен естеріңізге сала кетейік. Енді мына қала бойынша кірістер басқармасына алдағы уақытта тұрған негізгі жоспарлары қандай? Осы бір сауалды қояйыншы. Так, бүгінгі таңда жеке осы жалпыға бірдей декларациялау шеңберінде қала бойынша, яғни мемлекеттік қызметкерлер 12865 мың адам 270-ші нысандағы декларация табыстауын күтудеміз биыл. Екінші кезеңде табыстайтын мемлекеттік мекеме қызметкерлері мен квазимемлекеттік сектор қызметкерлері, олар 46851 адамдай табыстау керек
Биылғы таңда 250-ші нысандағы декларацияны осыншама адам табыстауға міндетті биыл. Содан кейін келесі жылы, яғни 24-ші жылы барлық жеке дара кәсіпкерлер дедім ғой, барлық жеке дара кәсіпкерлердің барлығын қосқанда, яғни 88260 адамдай көлемінде 24-ші жылы декларациялауға енетін адамның саны. Содан кейін 25-ші жылы барлық еліміздегі халық табыстайды. Яғни бұл мен Ақтөбе қаласы бойынша ақпарат айтып отырмын. Енді банкроттық жаңадан заң қабылданғаннан кейін сіздерге көпшілік біздің өңір тұрғындары қандай сауалдармен келіп жатады? Әлде мүмкін декларацияға қатысты ақпараттарды әлі түсінбей жүр ме екен? Декларацияға қатысты ақпаратты біздер барлық мемлекеттік мекеме қызметкерлеріне хат тарату арқылы, яғни семинарға шақыртқан болатынбыз. Оның ішінде де егер де қамтылмай қалған мемлекеттік мекемелер болмаса, квазигосударственный сектор қызметкерлері бар болатын болса, келесі аптадан бастап әр аптаның сәрсенбісі мен жұма күндері сағат 3-те түстен кейін осы тақырыпты семинар өткізетін боламыз. Сол тақырыпты егер де сіздерге қатысыңыз бар болса, яғни жалпыға бірде декларациялы тақырыбына, онда осы Маресева көшесіндегі Ақтөбе қаласы бойынша кірістер басқармасына келіп, көкейіңізде жүрген сұрақтарыңызға жауап алуға болады. Енді тағы да бір сауал қойғым келіп отыр. Мына семинар тренинг өтеді деп айтып жатырсыз ғой, 9 ақпан күні өтеді. Ол жерде тек сіздердің ғана қатысуларыңызбен бола ма, әлде мемлекеттік кірістер комитетінен бола ма адамдар? Жаңағы айтылып өткендей, ол жерде мемлекеттік кірістер комитетінің мамандарымен бірге қатысуымен өтеді. Және де Ақтөбе облысы бойынша кірістер департаментінің мамандарымен қатысуымен өтеді. Декларацияны сіздерге табыстау неше жастан бастап қарастырылған? Әлде кез келген жаста мемлекеттік қызметкер болғаннан кейін табыстауға міндетті ма? Декларацияны жаңа басында айтқандай, кезең-кезеңімен кім қай кезеңге жатады, яғни сол кезеңнен бастап табыстайды. Ең соңғы кезеңде кәмелет жасына толған баладан бастап табыстайды. Бірінші кезеңі бар екен атап өттіңіз. Осы бір кезеңдерге тоқтап өтейікші. Мысалы, бірінші кезең ол 2021 жылдан басталған болатын. Ал екінші кезең 2023, яғни осы ағымдағы жылдан басталды. Үшінші, төртінші кезеңдер? Нақтырап өтейін осы жерде. Бірінші кезең 2021 жылы. Яғни мемлекеттік қызметкерлер мен мемлекеттік мекеме басшылары, квазимемлекеттік сектор басшылары табыстады, өздері және жолдастарына табыстады. Енді екінші кезеңде жаңа айтқан мемлекеттік мекеме қызметкерлері басшыдан кейінгі қызметкерден бастап кіші қызметкерге дейін өздеріне және жолдастарына табыстайды. Және квазигосударственный сектор басшыларынан кейінгі қызметкерден бастап кіші қызметкерге дейін бастап осы екінші кезеңде, яғни биыл табыстайтын болады. Содан кейін үшінші кезеңде барлық жеке дара кәсіпкерлер табыстайды. Оның ішіне жеке кәсіпкерлер, дара кәсіпкерлерге мысалы жеке практикамен айналысатын кәсіпкерлер, адвокатымыз бар, нотариусымыз бар, болмаса медиаторымыз бар деген сияқты осылар табыстайтын болады. Өздері және жолдастарына қатар жүреді, жолдастары бірге табыстайтын болады декларацияны. Және де заңды тұлғаның басшылары дейміз, яғни құрылтайшылары, учредительдері, руководительдері, оларда өздері және жолдастары табыстайтын болады үшінші кезеңде 24-ші жылы. Содан кейін ең соңғы кезеңде өзіміздің елдегі кәмелет жасына толған баламыздан бастап еңкейген қарттарымызға дейін жаппай декларациялауға міндетті. Ал қазір декларацияны табыстауға мүлдем жұмыссыз жүрген адамдар табыстауға міндетті ма? Және өз-өзіне жұмыс жасайтын қызметкерлер болады ғой. Мысалы, біздегі әншілер деген сынды, асабалар, тамадалар, бұлардың барлығы декларация табыстауға міндетті ме? Олардың мысалы кіріс көзі қалай көрсетіледі? Әрине, егер де өз-өзіне жұмыс жасап отырған қызметкерлер, яғни ол деген жеке дара кәсіпкер деген сөз. Егер де жеке дара кәсіпкер болса, 2024 жылдан бастайды декларацияны табыстауды. Егер мемлекеттік мекемеде әнші болып, болмаса сол жақта қызмет етіп, қосымша әншілікпен айналысатын, я болмаса асабалықпен айналысатын қызметкерлер, олар мемлекеттік мекеме қызметкері болғандықтан биылдан бастап табыстайды декларацияны. Және де жұмыс жасамайтын басқа қалған қызметкерлердің барлығы 25-тен бастап табыстайды.
Жақсы. Бауыржан мырза, сізге сауал қойғым келіп отыр. Жаңа өзіңіз білесіз, соңғы хабарласқан көрерменіміз белгілі бір банкке 83 мың теңге айына осынау қаражатты төлеу менің қалтама ауырлық соғып отыр деп айтқан болатын. Жалпы біздің өңіріміздің өзінде осынау енді банктен қаражат алғаннан кейін артынша несиесін төлей алмай жүрген адамдардың қатары көп болады. Иә? Солар сіздерге хабарласып жата ма? Көбіне қандай сауалмен хабарласады сіздерге? Әрине жаңағыдай заң жарияланғаннан кейін бізге жеке тұлғалар өте көп хабарласады. Қазіргі уақытта олар білейін деген сұрағы жаңағы банкроттан соттан тыс банкроттық жайлы шарттар туралы сұрайды. Жақсы. Ал енді мынадай бір сауал дегенмен қисынсыз да болып көрінуі мүмкін. Мысалы, өзін бір адам банкротпын деп жариялап, артынша оның төленбеген несиесін мемлекет төлеп бергеннен кейін 5 жыл көлемінде несие ала алмайды. Бірақ осы 5 жылдың арасында өмірден өтіп кететін болсашы, оның белгілі бір мүлкі тәркіге салына ма? Жоқ, ондай ештемедім қарастырылмаған. Әзірге бұл жағы қарастырылмаған. Заңның бір толымсыз тұстары бар ма қазір? Бұл банкроттық заңның жаңадан шыққан. Қазіргі уақытта қандай тұстары қарастырылмаған әлі күнге дейін? Қазіргі уақытта жаңағыдай заң өз күшіне әлі енбегендіктен қандай бұндай нелер бар екенін анықтау әзірше мүмкін емес. Жаңағыдай қарап оны наурыздан бастап адамдар өздері келіп жаңағыдай өзінің сұрақтарын қойып бастап бастағасын ондай жақтары көрінеді деп ойлаймын. Банкроттық заң бойынша қызығушылық танытып жатқан адамдардың қатары көп па қазір? Қазіргі уақытта көп, иә. Шамамен күніне қанша адамға кеңес бересіздер? Декларация бойынша не болмаса осы банкроттық заң аясында? Қазіргі кезде бізде жаңағыдай 14-14 нөмірі бойынша колл-центр жұмыс жасайды. Оған күніне жаңағыдай 100-ден астам телефон хабарласады, 100-ден астам адамдар. Және де біздің басқармамызға күніне 20-30 адамдай келеді. Ол сұрақ бойынша жаңағыдай өзінің шарттарын білу үшін, қандай салдары бар үшін, бар екенін соның бәрін білу үшін келіп жатады адамдар. Жақсы. Ал Бейбіт ханым, декларация бойынша қанша адам хабарласады? Декларация бойынша жаңа айтып өткенде 12800 адам 270-ші нысандағы декларация табыстайды биыл, және де 46851-ді яғни жаңадан декларацияға енетін қызметкерлер биылдан бастап табыстайтын болғандықтан еліміз, яғни Ақтөбе қаласындағы осы барлық қызметкерлерді қамту мүмкін болмағандықтан біз осы бастан бастап, яғни қаңтардың 15-ін күтпей, қазіргі таңнан бастап, яғни бүгінгі күні әр мемлекеттік мекеме қызметкерлерінің осыған дейін семинарға жинап, жауапты тұлғаларды тағайындап, сол жауапты тұлғалармен WhatsApp желісін құрдық бүгіннен бастап. Сол WhatsApp желісі арқылы, яғни әр мемлекеттік мекеме, квазимемлекеттік сектор қызметкерлеріне WhatsApp желісі арқылы ақпарат беріп, осы жерден біз жұмыс жасап жатырмыз. Және де жұмыс телефонымызға хабарласады күнделікті, келіп хабарласатындары бар. Күніне шамамен 20-30 адамдай келіп ақпарат алып отырады. Ендеше бағдарламамызды қорытындылайық, қорытынды сөздеріңіз. Барлық осы айтылған тақырыптарды қорытындылай келе, келешегіміз үшін декларация табыстап отырайық деген келеді. Бауыржан мырза, сіз? Жаңағыдай айтып өткенде заң 33 наурыздан бастап өзінің күшіне енеді. Сол күннен бастап жаңағыдай жеке тұлғаларда өзінің сұрақтары болса, қазіргі таңда біздің басқармамызға келіп сұрайтын мәселелерін сұрап кетуіне болады. Әрдайым жаңағыдай өзіміздің кеңестерімізді айтып түсіндіріп береміз деп. Рахмет, бүгін бағдарламамызға келіп сұхбат бергендеріңізге. Қазіргі кезде өңір тұрғындарының арасындағы көкейкесті сауалдардың бірі бүгін шыққан болатын бағдарламамызда. Жалпыға бірдей декларация, банкроттық заң, ол қалай жүзеге асырылады, кім адамдар өтініш бере алады, қазіргі кезде өтініш берушілердің қатары қалай деген сынды сауалдарға өздеріңіз
толымды ақпарат берген болатынсыздар. Қымбатты телекөрермендер, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, және өңіріміздің соңғы өзекті жаңалықтарын біздің телеарнамыздың YouTube және Telegram, Instagram парақшаларынан оқып қарай жүруді ұмытпаңыздар. Амандықта жүздескенше.